Сарма балалар барлықтарыңыз шаттық шеңберінде әп болып тұр екенсіңдер көңіл күйлеріңіз қалай жарайсыңдар балалар олай болса бір бірімізге тілек тілейік керемет тілектеріңізге рахмет көп көп оқушылар менің қолымда ыдыс бар соның ішіндегі топшамалар таңдай артында топтың аттары жазылған бірінші топ күн тәртібі екінші топ денсаулық үшінші топ тазалық төртінші топ дәрумендер тобы болып бөліне қояйық жарайсыңдар топқа бөлініп алдық Балар енді топпен жұмыс жасаудың ережесін есімізге түсірейік дұрыс бір біріміз сыйлаймыз тыңдаймыз уақытымыз өнемдейік. дәл нақты жауап беруге тырысайық керемет балалар Балар енді үйге қандай тапсырма берілді Дұрысақ, мұққан мұқан иманжановтың қысқы кешімәтін оқып келу Балар үй тапсырмасына әзірміз бе әзір болсақ ыстық орындағы әдісі үй тапсырмасын сұраймыз оқушылар үй тапсырмасына өте керемет әзірленіп келген екенсіңіздер шапалақтау әдісі арқылы бағалай қояйық тамаша балалар балалар сіздерге мынандай сұрақ қойғым келіп тұр мұқият тыңдайық қыстың ызғарлы күндері даладан тоңып келген ата аналарымыз біздер не істейміз қатты тоңып қалған уақытта қалай жылынамыз дұрыс ал менің мына не ол не үшін керек деп ойлайсыңдар жарайсыңдар балалар ызғарлы суық күндері ыстық тамақ ішу арқылы жылынады екенбіз олай болса ыдыстарды біздер тамақтанған кезде қолданады екенбіз олай болса ертай ашықбаевтың түскі тамақ өлеңімен танысамыз дәптерімізді ашып күннің жадын тақырыпты сауатты тап таза етіп жазып қоямыз бүгінгі сабағымызға қол жеткізетін мақсатымыз шығарманың тақырыбы мен ондағы негізгі ойды анықтау ойды білдіріп тұрған мәтін бөлігін сөйлемді табу балалар енді келесі слайдымызға назар аударайық ертай ашықбаев 1956 жылы 24 сәуірде ақтөбе облысы темір ауданы бабатай ауылында дүниеге келген 1972-1974 жылдары темір аудандық жұмысшы торғай облыстық торғай таң газеттерінде әдебе қызметкер бөлім керушісі болды 1983 жылы қазақ мемлекеттік университетін бітірген сол жылдары ақтөбе облыстық ақтөбе газетінде қызмет істеді темір қанат ақсауле, бастау қос ұя ашық сабақ қобландының қонсатты шығармалары бар балалар енді барлығымыз тақтаға қарай қояйық тағамның түрлері берілген тағам түрлеріне зер салайық және қасында нақыл сөздер берілген нақыл сөздерімен тағамдарды сәйкестендіреміз неліктен олай сәйкестендірдіңіздер түсіндіріп кетіңіз жарайсыңдар балалар өте жақсы тақта шығып тапсырманы орындаған оқушыларды от отшашу арқылы бағалай қояйық а енді түскі тамақ өлеңін жазбадан тыңдайық Балар тыңдап болсақ топта ұжымда өлеңді мәнерлеп тізбектеп оқып шығамыз жарайсыңдар балар мәнерлеп оқыған кезде дауыстарымызды анық мәнерлі түрде оқимыз Балар өлеңдегі негізгі ойды білдіріп тұрған қай өлемде деп неліктен олай ойлайсыңдар тамаша өте тамаша балалар негізгі ойды білдіріп тұрған сөйлемді дәптерімізге жазамыз түскі тамақ өлеңде апасы қандай тағамдар ұсынды сол тағамдарды теріп жазып алайық жазуымызды әдемі көркем жазамыз балалар шашаған болсақ бойымыз сергітіп алайық әуенді мұқият тыңдап бейнероликтегі қимыл қозғалысты қайталаймыз балалар серігіп алған болсақ орнымызға отырайық балалар қазір топпен жұмыс жасаймыз балалар топпен жұмыс жасамас бұрын бағалау критерийімен таныстырып кетейін бірінші топ түгел жұмысқа қатысуы керек әділ бағалаймыз өз ойын анық ашық айтуымыз керек жұмыстың тақырыпқа сай болуын қадағалаймыз бірінші топ өлеңде аталған тағамның түрлерін атап жазыңыздар тағам түрлеріне қатысты үш сөз атаңыз интернеттен керек ақпаратты іздеп теріп жазуға болады сілтемелер көрсетілген балар екінші топ виндиаграммасын пайдаланамыз сіздерде тағамдардың суреттері берілген пайдал тағамдар және зиян тағамдар деп екке бөліңіздер үшінші топ ас адамның арқауы тақырыбына тірек сөздерді пайдалана отырып мәтін құрастырасыңдар төртінші топ бір күндік ас мәзірін құраңыздар іске сәт балар топтық жұмысымызды орындайық Балар топтық жұмыс орындауға берілген уақыт шектеулі жұмысымызды қорғайық керемет оқушылар топтық жұмысқа белсене қатысыңыздар енді бірінші топты екінші топ бағдаршам арқылы бағалайды екінші топты үшінші топ білезіктер арқылы бағалайды үшінші топты төртінші топ қасықтағы көңіл күй арқылы бағалайды төртінші топты бірінші топ асықтар арқылы бағалайды қазір жұптық жұмыс жасаймыз ақынның сұрағына жауап беріп көрейік түскі асқа не қалайсың бір біріңізбен пікір алмасыңыздар өте керемет керемет пікірталас болып жатыр енді бір бірлеріңізді басбармақ әдісі арқылы бағалай қойыңыздар неліктен олай бағалағандарыңызды түсіндіріп ұсыныс ұсыны ескертулеріңізді ұсыны айта кетіңдер балалар қазір дүкенге саяхат ойын ойнаймыз әдетте дүкенге барғанда біздер қолымызға не аламыз жарайсыңдар себет алады екенбіз балалар енді тақтада тағамдар сусындар жеміс жидектер көкөністер тұр соны таңдай отырып артындағы сұрақтарға жауап береміз өте керемет сұрақтарға жақсы нақты жауап бердіңіздер себеттеріңізді қарап отырсам тағамның сусынның түрлерін алғансыздар неліктен олай алдыңыздар таңдадыңыздар керемет балалар жарайсыңдар өйткені денсаулығымызға пайдалы сусын жеміс көкөністері таңдаған екенбіз керемет енді үй тапсырмасын оқушылар үй тапсырмасын жазып алайық ас адамның арқауы деген тақырыпта мәтін құрап келеміз өлеңді мәнерлеп оқимыз енді кері байланыс жасайық тақтада чемодан қоқыс ет тартқыш тұр тақырып бойынша керектіні чемоданға саламыз сабақтағы керек емес артық дүниелер болса қоқыс елегіне тастаймыз бүгінгі ақпараттан алған әлі де оқуым керек толықтыруым керек дегендеріңіз болса тартқышқа сала қойыңыздар балалар осы сабақта өздеріңіз белсене керемет қатысыңыздар иә енді өз бағалай қойыңдар жетістік баспалдағына жұлдызшаларға аттарын жазып жетістік баспалдағына жапсыра қойыңдар балалар біздер күн тәртібі денсаулық тазалық дәрумендер тобы болып керемет жұмыстандық күн тәртібімізді сақтап денсаулығымызды күтейік тазалықпен дос болайық дәрумендерді жеп жүрейік балалар енді қазір мен сіздерге сілтемелер көрсетемін сол сілтемелерді қарап арқылы өздеріңізге керектісін қарап танысуға болады ертеңгі сабағымызда күн тәртібін сақтадық па сол туралы әңгімелейтін боламыз балалар бүгінгі сабағымыз аяқталды сабаққа өте керемет қатыстыңыздар сау болыңдар